Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев парламенттің үшінші сессиясының ашылуында ел азаматтары заңдарының туындайтын құқықтары мен міндеттерін білмейтіндігін айтып, түсіндіру жұмыстарын жүргізуді атқарушы билікке міндеттеді. Елбасының бұл тапсырмасына орай бүгіннен бастап Ақтөбе билігі халықпен жүздесіп, мемлекеттік бағдарламалардың тиімділігін түсіндіруді бастады. Алдымен сөз алған қалалық ауыл шаруашылығының бөлім басшысы Мұрат Тоқболатов бұл салада кәсіппен айналысушыларға барлық қолдаудың барын жеткізді. Трактор сүт сақтайтын мұздатқыш алғысы келетін шаруаларға техника 50%, ал мал өсіруді қолға алған фермерлерге құдық қазу жұмысына 80% жеңілдік бар деді. Кооператив құрғандарға басымдылық беріледі. Ол 8 айда жасалған жұмыстарда түскен пайданы айтып есеп берді. 8 айдың қорытындысы бойынша біздерде индекс физических объема дейміз ғой, нақты шығарған өнімдердің пайызы 102.6% құрап отыр. Оның ішінде өсімдік шаруашылығының пайызы 100.2, мал шаруашылығы 102.8. Жалпы ақшалай келгенде 8 айдың ішінде 8.458.000.000 теңгеге өнім шығарған. Жеке іспен айналысушыларға да мемлекеттің ұсынар жеңілдігі бар. Соның арқасында тек биылғы 7 айда Ақтөбедегі шағын және орта кәсіпкерлік 5.5%-ға ұлғайған. Бұл саладағы бағдарламалардың тиімділігі туралы осындай жиындарда ғана емес, күн сайын ақпарат беруге дайынбыз, дейді кәсіпкерлік бөлімінің басшысы Руслан Азниязов. Ал көпшіліктің көкейіндегі жұмыспен қамту мәселесінде ауыл тұрғындарына арналған тиімді тұстардың да бары толығырақ айтылды. Кепілдікке салатын мүліктері болса, азаматтар осы кредит алып, өз шаруасын бастап кетуге мүмкіндік бар. Бірінші талап әрине, бұл енді әрине өзінің жеке кәсіпкерлігін ашу керек. Жеке кәсіпкер ретінде кіріс басқармасына тіркелу керек. Содан кейін өзінің ісін бастап, жұмысқа алған азаматтарды міндетті түрде зейнетақы қоры арқылы тіркеп, өзінің ай сайын зейнетақысын төлеп тұру керек. Баспанамен қамту, жеке тұрғын үй құрылысы үшін жер телімдерін беру мәселесіне назардан тыс қалған жоқ. Белгілі болғандай, қазір қала бойынша 2006 жылы кезекке тұрған азаматтарға жер телімі беріліп жатыр. Учаскеге қол жеткізгендер алғашқы 2 жылда үй салып болулары керек. Керісінше болған жағдайда кері қайтарылуы әбден мүмкін. Бұл ретте тұрғындардың сұрақтары да көп болды. Бұдан бөлек тұрғын үй құрылыс банкі желісі арқылы берілетін үйлерге құжат қабылдау тәртібінің өзгергені де айтылды. Құрылыс банкі арқылы көрсететін берілетін үйлер. Егер де бұрын біз кезекте азаматтардың арасында осы жұмыстырған үйлерін өзіміз қабылдасақ, қазіргі таңда енді бәрінде біледі, өзіңіз де білесіз, осы жұмыстырған үйлерін тек қана осы жылдан бастап банктің өздері қабылдайды, арыздарын қабылдайды. Кездесу кезінде шаһар басшысына тұрғындар тарапынан елді мекеннің әлеуетін жақсартуға қатысты сұрақтар қойылды. Жаяу жүргіншілер жолын салу, көшелерге түнгі шамдар орнату сияқты өтініштер болды. Сондай-ақ Заречный 4-ші елді мекеннің еншісіне бөлінген автобустың жоқтығы да өзекті мәселе ретінде айтылды. Ілияс Испанов сұрақтарға жауап берді. Сол автобустың мәселесін айтайын дедім. Бізге өте қиын, жаз уақытында екі-үш немеремен жүреміз. Бізге келетті көшенің арбетінде қарсы келатқан автобусқа жарығын жағып тоқтатады. Сосын екінші айтатыным, мына қазір балтар 5 күндік қылып жатыр, кешкісін жай қарай мына көшемізге светті бір орнатты, сол бір күнге жағылған жоқ. Сол светті жақсаңыз дейді. Заречныйдың автобусы туралы мен бірінші рет емес, мына екінші рет естідім. Қазір қаладағы автобустардың санын көбейту бойынша бірқатар жұмыстар атқарып жатырмыз. Күзге таман егер мүмкіндік болса тағы да ұлғайтамыз. Сіздерге Заречный 4-ке бөлек маршрут ашу мәселесін қарастыруға біз мүмкіндігін қарастырамыз. Мынау электр қуатына кешкі жарыққа байланысты азаматтарға айтатыным, егер сіздердің көшелеріңізде кешкі жарықтың фонарьлары орнатылып, бірақ ол жанбайтын болса, сіздер ана басқарушы компанияларға басшыларына жолыңыздар, болмаса мынау ЖКХ-ның басшысымын. Соған қазір қалып айтсаңыздар, ол кешкі жарықтың бәрін қосамыз біз. Билік өкілдерінің ауыл тұрғындарымен кездесуі ұзаққа созылды. Мұндай жүздесу алдағы уақытта да ұйымдастырылатын болады. Себебі қалалық әкімдік қызметкерлері Ақтөбе маңындағы Қурайлы, Жаңақоныс және Сазды округтерінде де болуды жоспарлап отыр. Лағат Арғынұлы, Нұрбек Отаров, Қазақстан, Ақтөбе.